23 нөмірде Хвоя Миличевич, 87 Александр Симчин. Мүмкіндік бермей тұр, сондықтан да қазір бір гол керек. Шақ деп айтуымызға болады, өткен ойының аяқталуы аз қалды. Және гол! Саша Марьянович, Ақтөбе есеп 1-0. Міне күтпеген жерден Саша Марьянович. И очень часто от него идет первый пас. А вот Саша Марьяно, кездесуде 36 минутында хорватиялық Хвоя Миличевич шығарған пастан кейін бағасын соққы бағыттап есепте алға шығып отыр. Сонымен Ақтөбе командасы бүгінгі кездесуде алға шықты. Голдың авторы Саша Марьянович. Қазір Минск командасын жаттықтырды, содан кейін Беларусь жастар командасының бапкері болды. Сөйтіп 2018 жылы ойында Ақтөбе командасы келді. Қазірді ұрттағы команданың бас бапкері Абатайым Жанали Байырлы 70. Команданың бас бапкері Николай Николов. Ақтөбе командасында Жариан жылдамдықты арттырды. Қазір Шахтердің шабуылы Лубага Кезито. Кезито Лубага. Ал енді Ақтөбе есептеген үшін 15 минутта 2 гол соғу қажет. Подача. Ух ты! Чевич. Дача. Ух ты, Айзбаев как сканул. Это гол! Это гол, друзья. Поздравляем красно-белых. Счет наконец-то открыт. Вот для чего нужны стандарты. Саша Марьянович благодарит трибуны. Сразу пошел, спустился чуть вперед, и в итоге пришлось как тренеров. Дима Муханов, тренер Кузьми и Дмитрий Алексеевич Агай. Тренер Сусова Луганского. Лучше время вставляли в удар. 11-11. Казахи не платили. А здесь удар какой! Оп. 1-1 сейчас выходит основник Кахимов. Кахимов бьет. Давид Флорин, очень хорошо спас. Милан Радин. А теперь уже Пизелли, хорошая передача на Марьяновича, подача на Валиулина. Вадим Ақтөбе выходит вперед. Риналду, хорошая передача была у Валиулина. Просто шикарно разыграли при участии Саши Марьяновича. Обыграл своих защитников. Отдал, но здесь не дали. В начале трансляции говорил, свой казахстанский этап карьеры начинал как раз таки в Шахтере, куда перешел. И здесь могло быть интересно в падении даже игрок Ақтөбе. Расстреливал, но мимо. Здесь неплохая Тарасов. Куяшевича. Куяшевич ошибается при передаче. И здорово налево здесь. И здесь классно направо. Да, я ошибся, и вот он.
Тимур на площади. Александр Перемитин Алматыда Ақтөбе командасының алғашқы шабуылы бүгінгі кездесудегі бразилиялық Рейналдо Рамирес Нұрмұхаммед өткен болатын иә Рамирес басқа ешкім қауіптен Качук украиналық қорғаушы өз айбаларына пас асырып отыр жамбыл асырған пасы бірінші болып келеді және қақпаға соққы бағытталған қақпаның маңдайшасынан кері серпілді жоқсы енді ойыншыларға тұрған сияқты жеткен болып отыр. Екі ойын жеңісті сериясы, жеңісті сериялы екі ойын. Бұған дейін Ақтөбеде мұндай серия болған жоқ. Ал қазір міне Марьянович осы Саша Марьянович қазір өз алаңынан бастап қарсыластың айбалаңына дейін жетті. Жамбыл Көкеев пас беруге болады, әдемі пас шығарды. Валиулиннің соққысы шатсы. Орталыққа қарай ойыстырды пасты. Қазір Маттео Мужик алыстан соққы бағыттаған Марьянович шафта қарса қазір Миличевич ойнаған Валиулин қазір Марьяновичке топ жеткізіп берді. Міне марғасқа Марьяновичтің әдемі финті көріп отырсыздар. Алға қарай ақыры ох, как опасно, и мог бы быть третий мяч. Будь точнее, Кукеев в этом эпизоде. Красиво. Айбетов. Прострел. Исполнение Айбетова. Марьянович бьет поворотом. Эмиль Балаев. В прыжке. Контролирует. Свободную зону. Таков Кулсоқан. Жалпы голдарды 3-1 75-ті және 90 минут аралықта соққан 8 гол соққан. Ал Ақтөбе командасы осы арқайын басты. Шабуылда Ақтөбе командасы Саша Марьяновичтің басы және оң қапталда Бағдат Қайыров болуы тиіс. Айуанына қарай пас шығарып үлгерді. Дегенмен Марьянович алыстан соққы уақыттан қақпашы қайтарып үлгерді. Исламқұловтың бүгін керемет сейфтерін көріп жатыр. Исламқұлов болмағанда қарсы екінші голды соққан болатын. 0-2 деген есеп көріп тұрмыз бәріміз. Сөйтіп Ақтөбе қазір одан сайын өсіп. Тамаша пас Марьянович және Абат Айымбетовке. Дәлдік жетіске. Казахстанская Барселона, Марьянович. Штрафной площади. Навес. Ой-ой-ой! Выше ворот. Нет, тут новый. Александр Алиев. Помочь. Александр. Есть в центре. Слева номер 24. Дмитрий Шмидт. Справа номер 25. Руслан Есимов. В полузащите Сергей Кисляк и Адриан Гомес.
звоночек предупреждения от Агатеря, что ну, так нельзя просто.